14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Мені бәлкім әдебиетке жалпы өнер әлеміне алып келген нәрсе менің балалық шағымның өзі мына табиғаттың ортасында өтті. Керемет әсем сұлу өңір, Марқакөл өңірі, Күршім өңірі. Сонан кейін балалық шағымда ең бір ғажабы мен киіз үйде және анау мағжан айтатын Алтын Алтайдың басында қалың қара орманның арасында сылдыраған су, сарқыраған өзен, Ақбас шыңдар, Құзғынды деген атақты, Құз шыңның баурайы атақты Сарытаудың кең жазира даласында өскендіктен болар. Сондықтан менің алғашқы балалық шағыма бірінші табиғат әсер етті. Екіншіден, сол кездерде қыстың күні анау қыстауға келіп түсеміз. Сол қыстауда отырған кезде менің әдебиет деген қазір дүниеден өтіп кетті керемет әпкем болды. Сол әпкем өзі де әдебиетке құмар сондай адам еді. Сол әпкем мына мұңлық зарлық деген жырды ол кезде кішкентай мынандай қара кітап болып шықты. Сыртында мұңлық зарлық деп шықты. Сол кітапты әлі күнге дейін көрген жоқпын. Қамбар батыр жыры сол алғашында сол мұңлық зарлықты оқып берді маған. Жырмен жазылған. Сол мұңлық зарлық дастанын оқыған кезде маған ерекше мұңлық зарлық ерекше әсер етті. Сондықтан да осы мұңлық зарлықтан кейін мен ол әпкеме жылайтын болдым. Ол кезде сол шамасы сол 4 жастан асқан кезім болу керек сол. Сол 5-6 жасқа дейін аралықта мен қазақ дастандарының алғашқы үлгілерін түгел оқып біттім деген болады. Әсіресе Қобыланды батыр жырын тең ортасына дейін мен жатқа білдім. Ал енді ол кезде мен қаттанмаймын, бірақ әпкеме қайта-қайта оқы деп өзімнен үлкен 28 жылғы ағам болды. Соған оқы деп айтам. Солар қыстың күні анау каникулға келеді. Ол кезде қысқы демалысқа мектептен. Сол кезде соны оқып береді әке-шешеме маған. Жаңа әкем күліп отырады, жаңағы шешем күліп отырады. Ол кісілер мысалы менің шешем мына қалқыман мамырды жатқа айтқан адам еді, шәкәрімен. Ал әкем атақты мына мағжанның өлеңдерін әсіресе Қойлыбайдың қобызын жатқа айтатын. Сол секілді Мағжанның Батыр баянның алғашқы тарауларын жатқа айтып, әнмен жатқа айтып отыратын аңылда. Сонда мына Ақбілек деп айтатын, сол кезде сол кейіннен Ақбілектің есейе келе жаңағы мен 6-7 класс оқып жүрген кезде Ақбілек, мына Ақбілек деген біздің апамыз болады. Марқакөл өңірінде өскен үлкен Дариға болыс деген болыс болған деп сөйтіп сондай нелер. Осылардың бәрі маған тікелей қолыма қалам алуыма алғашқы себептер осылардың әсері болды бәлкім. Менің сөз өнеріне деген құмарлығымның артуы, сөз өнеріне деген ерекше жан дүниемнің баурап алуы осы алғашқы дастандардан басталған еді. Маған 7-8 класта Нұрбила Шәкенова деген ұстазым сабақ берді. Ол кісі қазір Күршім ауданында тұрады. Бұл ғажап ұстаз еді ол кісі. Жаңағы институтты бітіріп, мұғалім болып ұстаз болып келді. Сол таң қалатыным өзі өте сұлу, өте әдемі ақсары келген. Ол кісінің сабағын, әдебиет сабағынан небір, мысалы Сергей деген кластасым болды. Аты Сергей еді, марқұм қайтыс болып кетті. Сол мысалы өте тентек бала еді, өте бұзық бала еді. Соның өзі Нұрбила апайға бір ауыз сөзге келместен сабақ өткен кезде аузына қарап таңға отыратын. Міне осындай ұстаздар болды. Сондықтан да сол Нұрбила апай маған 7 класс оқып жүрген кезде менің алғашқы жаңағы күзде сентябрьде келген кезімізде еркін тақырыпқа жаз деді. Мен сол кезде Алтайдың бұғыларын, Алтай тауындағы жаздағы көрген білгенім, өзімнің жаңағы аңшылық құрғаным,
сондағы әсерлерімді жазған шығармамды оқығаннан кейін ол кісі бір күні арада бірер апта өткен кезде ол кісі қолыма Мұхтар Әуезовтің атақты Абай жолы романын алып келді. Соң былай сырты сарғыштау келген 7-ші переплетпен басылған кітап сыртында білте шамның сүреті бар еді. Сөйтіп Абай жолын мен сол 7-ші класта бастап оқыдым. Сол 7-ші класты бітіргенше мен Абай жолын 4 томын бітірдім. Маған өте керемет әсер етті. Оған дейін Абай жолын соншалықты әсермен оқымаған. Осы бір шығарма мені мүлде, мені жан дүниемді мүлде басқарнаға әдебиет сөз өнерінің деген өте бір жан дүниемде ерекше бір қопарылыс болды шын мәнінде. 10 жылдың жүзі болды ма екен бұлай. Сыртынан көріп біліп араласып сұхбаттасып жүрген жайымыз бар. Бұлай ашық жарқын ештеңені бүкпөсіз сөйлейтін, со мына жастармен жақсы әңгімелесіп кететін, сосын кейін бетің жүзің деме кейбір шығармашылықтағы бір мына әсіресе жас жазушылардың мына тілінде кедір бұдырлық, кейбір жұтаңдық мәселесіне келгенде сойып тұрып бір сөйлеген әлі есімде жазушылар одағында. Сөйтіп жақсы жері болса да айтып сондай неғып жүреді. Сосын мына жазушы деген халыққа қазір адамдардың жалпы көз арасында бір Совет үкіметі солай жасады ма, жалпы шетелде олай емес негізі. Қиялы сосын кейін өзінің жасаған бір жолы бар, өзінің талдап қатып қалған көзқарасы бар, қиялында бір жасаған әлемі бар, сонымен жүретін халық тек қана бір қолынан басқа ештеңе келмейтін бір халық ретінде сондай бір көзқарасы бар біздің халықта. Негізі осы Асқар ағамызға бір разы болатын осы жағынан одан аулақ. Солай дейтінім бұл тәуелсіздіктен кейін бір өлі кезеңде келді ғой бұл кісі. Әдебиетке өте бір ауыр сынақтар келіп тұрған кезде келді. Сол кезде де өзінің несімен қоғамға бейімделуімен жаңағы кәсіпкерлік саласына дараласып үлкен-үлкен қызметтер істеді кейбір. Редакторлық не басқалай лауазымды орындарда да болды. Бірақ кейде соның бәріне үлгіре жүріп өзінің жеке кәсіпкерлік жағынан да танылып істеп нәтиже жаратып кетіп жатты. Мен сол жағынан ол кісінің жаңағы жалтақтамай бүгі жоқты ғой бір жазушыларды қарасаң сонда қоғамда қиналып сөйтіп жатады ғой. Бұл кісі одан аты осы қайық жаңағы өзінің сол Алтайдың табиғатына тән бір табиғатпен қасқайып ол кісі күліп соның бәрін жеңіп кетті және өмірде де жақсы өмір сүре алды. Шығармашылығында да мол еңбектенді және үлкен еңбекқорлықпен келді. Ал жалпы мен 4-ші класстар оқып жүрген кезде, 3-ші, 2-ші класс оқып жүрген кезде мына Алтайда геологтар көп болды бізде. Мысалы, сол геологтарды көрген кезде мен геолог болуды армандайтынмын. Өйткені олар керемет аппақ ақ шатыр тігеді. Сонда бір 4-5 адам болады. Арқаларына рюкзактарын асып алып, қолдарына кішкентай балғаларын көтеріп алып сөйтіп жүреді. Сонда соның араларынан не екен білмеймін. Кейде әкем барып, олар біздің үйге келіп немене қымыз ішіп кетіп жүреді. Сонда көбісі орыстар еді. Тіпті араларында бірен сыран қазақ немесе басқа ұлт кездессе де олардың өзі орысша сөйлейді. Ал мен бір ауыз орысша білмеуші едім. Сол кезде ішкі балалық сезім, сол кезде армандайтын мүмкін мен болашақта бір геолог боламын деп. Сол өйткені анандай табиғаттың арасында тек солар ғана қыдырып жүретіндей елестейтін. Міне осылай басталған еді. Жоқ, адам өмірі ешқашанда даңғыл болмайды. Кез келген адамның өмір тағдыр жолына қарасаң, шын мәнінде бұралаң жол. Ол кейде өрмен, кейде қиямен, Әуезовтің сөзімен айтқан кезде, кейде тайғақты, кейде таулы, кейде жыралы болып келеді шын мәнінде. Кейде орманды болып келеді. Өмір жолында, мысалы, мен әскерге кеттім, сұранып. Қайтадан келген кезде мен 86-ға қатыстым, ол 86-тан кейін сондай бір қиын кезеңдер болды. Жұмыс таппай сандалып жүрген, Алматыға пропискаға отыра алмай, сонан кейін жұмысқа орналаса алмай, сол кезде тіпті мына
жүкші, грузчик дейді ғой, жүкші болып та, алтай бой жүкші болып та жұмыс істеген кездерім болды. Бірақ та тағдыр деген өзі қызық, мына сенің жан дүниең нені қалайды, сондықтан да Алла Тағала көкте, Алла ол сенің жолыңды бәрібір ашады белгілі бір кезеңде. Оған тек шыдаммен қарау керек. Осы мына Сәбит Мұқанов музей үйінен осы Бауыржан Омаров деген азаматты барлықтарыңыз білесіздер. Сол журналист боп жасалашты істеп жүрген кезде сол азамат мына Сәбит Мұқанов музей үйінде бір орын бар екен, Асқар сен соған бармайсың ба деді. Сөйтіп Алматыдағы жолымды сол Сәбит Мұқанов музей үйі ашып еді. Сол жерде кассирліктен бастап еді. Осындай да қызықтар болады енді адам өмірінде. Ал жалпы енді мынау жазушылыққа бірден келейін деп адам келе бермейді, сол қызмет қуайын деп қуа бермейді. Сол жазушылар одағына, оның ішінде Жұлдыз журналына Мұхтар атақты Мұхтар Мағауин менің Балақпау және Тасбақаның тақыры деген екі әңгімемді 88 жылы жігерге қатысқан кезімде сол әңгімелерім шыққан еді. Сонда сол Балақпау әңгімесінде Украина ұлтшылдары туралы әңгіме айтатынмын ішінде. Өйткені біздің ұлтшыл азаматтарды 51 жылдары ұстап алып кеткен мысалы. Соны мысал келтіре отырып, сол біздің ұлтшыл азаматтарды ұстаған туралы бір бүркітшінің тағдыры мына Алматы облысы Сөгет ауылындағы жаңа сүжір деп суреттедім мен, сөйтіп алдым. Сөйтіп сол бүркітшінің тағдыры арқылы Балақпау деген әңгіме жазып едім. Соның ішінде Бендерелер туралы бір ауыз сөз айтып едім. Бендере деп нақты атауын айтып едім. Соны Мұхтар Мағауин оқып жаңағы сол кісі сол әңгіме арқылы мені Жұлдыз журналына шақырды мысалы. Сондықтан да менің ол кезде мен телевидениеде жай ғана редактор болып жұмыс істеп жүргенмін. Сондықтан шақырған кезде бірден келістім. Жаңағы сөйтіп Жұлдызға келдім. Ал енді балалық шағымда мысалы менің 79 жылы әкем қайтыс болған кезде мен бірден есейіп кеттім бір ақ күнде. Жаңағы өзімді балалық, оған дейін мен шын мәнінде балалық шақпен өмір сүрдім де, сол әкем қайтыс болған күнінен бастап мен мүлде өзгердім бірден. Үлкен мақсаттар қойдым алдыма. Сондықтан да адам өмірінде осындай бір тағдырдың кешуінде ерекше кездесетін кездейсоқ жағдайлар болады, және сол саған ерекше әсер етеді. Сондай менің тағдырым осындай болды. Сондықтан тағдырдың бұралаң жолы дейтін себебі сол, адам өмірінде бір түзу жол бола бермейді. Халық болғаннан кейін, ұлт болғаннан кейін оның ұлттық әдебиеті болады. Ұлттан бөлек жырақ әдебиет болмайды. Негізі ұлттың қайғысы мен шерін қозғайтын әдебиет ол нағыз ұлттық әдебиет деп аталынады. Біздегі жастар қазір осы ұлттық әдебиеттің әрине шерін тарқатып жүрген жоқ. Шерін тарқатқанның орнына шегін қатырғысы келетін секілді бір әрекеттер бар секілді де. Өйткені көбісі мысалы бұл ұлттың тілін бұзу деген мәселе тұр да, бұл мәселеде. Сол секілді әр ұлттың өзінің ұлттық код дейміз ғой. Ұлттық ой санасы салт дәстүріне сай ұлттық тілі бар да. Осы тілді қолдана білу аясы және оны дұрыс қолдана білу. Осы мәселе келген кезде біздің жастарымызда көптеген кемшіліктер анық кездеседі. Тіпті жазып жүрген жігіттердің жақсы жазып жүр ау деген жігіттердің өзінде осы кемшіліктер бадырайып көзге көрініп тұрады да мысалы. Бұл болатын кемшілік әрине, бірақ түзеуге келетін кемшілік. Бірақ осыған мән бермейтін келе жатыр осындай мәселе. Бірақ та ал енді үлкен әдебиет күтіп едім мен. Әсіресе 2000 жылдардан бастап 90 жылдардан кейінгі бір өлірі кезеңнен кейін үлкен әдебиет өкілдері келетін шығар деп күтіп едім. Өкінішке қарай менің ол үмітімді ол кезеңде ақтамады. Кейінгі жастарда мына малдың өріс секілді сол бір кішкентай өрісті, ауылдың маңайындағы өрісті шиырлап шыға алмай қалды да. Мысалы біздің Бейімбеттің атақты Бейімбет әңгімелерінің мына
Тынымбай Нұрмағымбетов ағамыздың әңгімелерінің, немесе Дулат Исабеков Оралхан Бөкейдің, немесе мына Шерағаңның әңгімелерінің маңайындағы әңгімелерді секілді соның көлеңкесінде қалған әңгімелер жазумен айналысып кетті де. Тіпті үлкен роман жазам деген азаматтардың өздері оған тынысы жетпеді де. Романға үлкен дайындық керек екенін, оның ерекше өзінің шын мәнінде романға сай композициялық ерекшеліктер болатынына мән бермегендіктен бәлкім жастар осы тұстан ақсап жатыр ғой дейін. Мен түсінемін, мысалы мен Тожат деген роман жаздым, мысалы ол өзі роман деген кейгізде атақты романда мен өз түсінігімде таңғаларлық жаңалыға келген адам ол орыс әдебиетінде Лермонтов қой. Лермонтов романға ғажап жаңалық алып келген. Ал енді сол Лермонтов жаңалығын біз толық игере алмағандықтан болар. Романды міндетті түрде үлкен көлемді, мысалы 500-600 беттік деп ойлайды, олай емес. Роман бір жоғы 150 бет болуы мүмкін, немесе 120-130 бет деп болуы мүмкін. Бірақ ол романның жүгін көтеру керек те. Кейде бізде осы романның жүгін көтере алмайтын дүниені роман деп атап жатады да, мысалы. Немесе әңгіменің жүгін көтере алмайтын күнделікті ауылда шай ішіп отыру айтылған әңгімені әңгімеге айналдыра алмай, соны деректі бір ауызекі әңгіме қадіріндегіне жаза салатын әңгімелер, бұлар өзін өзі ақтамайды. Бұл көркемдік, өзінің көркемдік кеңістігінен айырылып қалған шын мәнінде. Пространство кеңістікті көре алмаушылық. Осындай кемшіліктер біздің қазіргі әдебиетімізде өте көбейіп кетті. Мысалы журналистік мақала дәрежесіндегі жазылған шығармаларды әңгіме деп қарай салу. Мысалы мен кейбір жігіттерге де айттым да кезінде. Атын айтпай қояйын, жігіттердің бірін жоғары көтеріп, бірін төмендеткендей алалағандай болармын. Болашақ әдебиеттің өкілдері деп есептеймін. Сондықтан да олардың жеке кейбіреуіне ескертіп айттым. Өйткені жап-жақсы кейбір әңгімені бастап ары қарай тынысы жетпей, ары қарай оны жол сапар секілді қылып жазып жіберген дүниелер бар да. Бұл әңгіме деген тікелей образ жасау керек те. Әңгіме болса да көркем шығарма. Көркем шығармада образ шықпай, ол ешқашан да көркем шығарма болып қалыптаспайды. Ол жол жазба, сапар жазба болып деңгейінде ғана қалады. Сондықтан менің түсінігімде осылай. Ал образбен бірге тілдің көркемдігі бірге шығу керек. Сонымен бірге ойдың көркемдігі, сезімнің тереңдігі, астарлық қатпарлары бірге ашылу керек. Егер олар болмаса, онда төрт аяғын тең басқан көркем шығарма бола алмайды. Менің принциптерім осылай. Сынға келгенде де жалпы көркем прозаға келгенде. Әдебиетте бір жазушылардың ерекшелігі біреу қысқа жазады. Мысалы Чехов өмір қысқа жазады, ұзын жаза алмаған және мен оны өзі мойындаған. Оға кемшілік емес ол. Ал мысалы Түргенівті алсақ, романды жаздық, хикаятты жазды, әңгімеде жазды, бәрінен нәтиже жарады. Енді сол Асқар ағамызға келсек, тәуелсіздіктен кейін роман жазды жанры қалай болады екен деп көптеген адамдарда бір үрей пайда болды. Бірақ осы Асқар ағалар өз қатарының ішінде роман жанрын қысқа да жазды, әңгіме де жазды. Қанша бұлсы бір 40 бекен, 30 бекен, ұмытпасам 50 шақты мекен әңгімесі бар. Мүмкін қазір одан да көп шығар, жарық көрмегені бар. Сосын повестер бар, хикаяттар бар, сосын том-том біраз романдармен келді. Сөйтіп роман жанрына да үлкен үлес әкелді және үлкен қысқа ұзынды жанрларды түгел алып кетті. Сурет деген ол жазушыны танытатын нәрсе шын мәнінде. Өйткені суреткер деп неге айтады суреткер? Суреткер деп ол нағыз жазушының жазушысын ғана суреткер деп айтады. Мысалы сіз жазып отырасыз, мысалы бір тауды қозыға да теңеуге болады, бір кішкентай төбені. Оны егер сенің кейіпкерің қандай кейіпкер? Бұл жерде жазушы әрі психолог, әрі талғампаз болу керек. Егер оның кейіпкері мысалы менің бір кейіпкерім бар, мысалы ол Киржақ. Оның көзқарасында ол төбе немесе ол тау, ол торайға теңейді. Оның көзінде. Өйткені мен жазушы соны сезініп білуім керек. Өйткені менің кейіпкерім Киржақ па? Ол тауды қозыға теңеп айтпайды. Егер мен қозыға теңеп жазсам, онда мен жазушы емеспін. Өйткені мен кейіпкерімнің психологиясымен, кейіпкерімнің ой жүйесімен санасуым керек. Осы мәселе. Осыны білу керек. Сенің кейіпкерің қандай адам? Оның жан дүниесі қалай? Жалпы адам жазып отырған кезде, мысалы, ол кейіпкердің ішіне еніп кету керек. Өкінішке қарай бізде осы кейіпке
бізде кейіпкерді сыртынан бақылау ғана бар да. Ал мысалы кейіпкерді сыртынан бақыламау керек, кейіпкерге айналу керек жазушының өзі. Сол кезде нағыз сенің жазушылық кейіпің сонда танылар. Мысалы мен 30 жасында Аю туралы романды жаздым, мысалы. Мен кейбір зерттеуші адамдар айтты, кейбір үлкен жазушы ағаларымыз айтты. Қалихан Сықақ мысалы оқып таңғалып айтқаны бар. Сен аюдың психологиясына қалай кіріп кеткенін түсінді. Шын мәнінде мен ол аюдың психологиясына кірейін деп кірген жоқ. Мен аюдың психологиясына сол өзім жазу барысында кіріп кеткенмін ғой, мен оны сезінген жоқ. Кейін зерттеушілер сол туралы айтты мысалы. Осы секілді. Бұл адам ол кірейін деп кірмейді. Ол сонда толық сезінген кезінде кейіпкерді. Сен сол болып ойлайсың да, сол болып жаңағы дүниенің соның көзімен қарап көресің. Ал егер сен тек кейіпкерді сыртынан ғана бақылап жазсаң, ол сыртынан бақылап жазсаң, ол кейіпкер шықпайды. Мәселе осы жерде. Біздің жастар бәлкім осы ұққа келе жатқан шығар. Сондықтан кейіпкердің жан дүниесіне кіру деген нәрсе, психологиясын сезіну деген нәрсе, ол жазушы өзін өзі сезінуі. Мен өзім армандаған, балалық кезден армандаған сөз өнеріне келдім және сол сөз өнерінде қолымнан келгенше шынымды айтуға тырыстым. Шынымды айттым да деп ойлаймын. Сондықтан да мен бақыттым. Ал қалған өмірдің күйбең тіршілігі ол негізгі мәселе емес. Өйткені мен сол көркем шығарма арқылы өзімнің жан дүниемді аша алдым деп ойлаймын. Менің жан дүниемді түсінгім келсе, мен көркем шығармамды оқы деп айтамын.